Ишизінде бағдарламасыны жұма аптаның айшықты оқиғаларын ақыл тарасына салат, алдымен андатпа. Бап шабама, бақ шабама. Білім гранты елері анықталды. 78 мыңнан астам түлек студент атанды. Елдегі мектептер қауіпсіз бе? Білім беру нысандарында 1 мыңнан астам зам бұзушылық анықталып, 340 басшы жауапкершілікке тартылды. Ғылымның өндіріске барталасы. Енді ғылыми ортаның алдына тапсырысты кәсіпорындар қояды. Осы аптада талапкерлер тағатсыздана күткен мемлекеттік грант иелерінің тізімі жарияланды. Биыл конкурсқа 104 мыңнан астам адам құжат тапсырған. Бұл былтырғымен салыстырғанда 10 мыңға көп. Мемлекеттік тапсырыс бойынша жоғары оқу орындарына 94 мыңнан астам грант бөлінді. Оның 78 мыңнан астамы бакалавриат болса, қалғаны магистратура мен докторантураға бағыттаған. Әлеуметтік осал топтарға бөлінген грант саны да жарияланды. Байқау нәтижесі бойынша 412 жетім бала, мүгедектігі бар 382 адам. Көп балалы және толғымес отбасынан шыққан 4,5 талапкерге және мүгедек баларды тәрбиелеп отырған отбасынан 437 түлекке грант берілді. Сондай ақ батыс аймақ пен халықтығыз қоныстанған өңірлерге 5000 мақсаттық грант бөлінді. Ата жұртына қоныс аударған қандастарда құралақан қалған жоқ. Биыл алғаш рет оларды оқуға қабылдау тәртіп өзгерді. Арқысын Данияр Султанұлы айтып береді. Білім гранттарын үлестірудегі биылғы жаңашылдық қандастарға қатысты. Бұған дейін олар ұлттық бірыңғай тестілеудің 5 пәнін тапсырып келген, енді тек 3 пәнді тапсырса жеткілікті. Одан қалды оларға шектік бал жинау бойынша талап қойылмайды. Қабылдау процедурасын өзгерту нәтижесінде 1604 қандасқа грант тағайындалды. Соңғы 4 жылда алғаш рет 99% биылғы мемлекеттік тапсырыс игерілді. Бүкіл мүгедектерге мүмкіндіктері осал топтардың отбасылардан шыққан балалар, толық емес отбасылардан шыққан балалар 100% биыл осы арнайы квота игерілді. Ол да бір жақсы жаңалық, яғни біздің әлеуметтік қолдауымызды көрсетеді. Мемлекеттік грантқа қол жеткізе алмаған талапкерлер алғаш рет сараланған грантқа ие болды. Яғни оқу ақысының жартысын мемлекет төлейді. Бұл мақсатқа 300 грант бөлінді. Оның жартысы педагогика, ал қалғаны әлеуметтік ғылымдар мамандықтарына тиесілі. Грантқа ие болу үшін қосымша құжат тапсыру қажет емес. Талапкер бал санына сәйкес автомат түрде жеңімпаз атанады. Мемлекет оқу ақысының бір бөлігін төлейді, немесе қаржылық орталық арқылы пайызсыз жеңілдетілген несие алуға болады. Бұл ұлттық бірыңғай тестілеу кезінде жоғары бал алса да грантқа ілікпей қалған түлектер үшін қолайлы. Қазір 30 мыңнан астам талапкер осы сараланған грант арқылы оқуға келісімін берді. Ал техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары 145 мың талапкерді тегін қабылдайды. Арнайы жобаға сәйкес оқуды сәтті аяқтағандар бірден жұмысқа орналасады. Қазір колледждер жұмыс берушілердің тапсырысымен маман дайындайды. Жыл сайын нарықта сұранысқа ие мамандықтарға 10 мың студент оқытылып отырады. Бұдан бөлек квотаның тізімі де кеңейді. Мүгедектігі бар және әскери борышын өтеп келген азаматтарға жеңілдіктер қарастырылған. 3 жыл қатарынан жұмыс берушілер тарапынан өтініштерімен қабылдау жүргізіледі колледждерге. Бұл ретте яғни талапкерлер өздерінің заңды өкілдерімен, ата-аналарымен, жұмыс берушілермен келісім шартқа отырып колледжге өтініштерін береді. Қазіргі таңда осы жоба бойынша 20 мың студент оқып жатыр. Биыл жұмыс берушілер тарапынан қабылдау бойынша 10 мың адамды қоса үстіне аламыз деген жоспарларымыз бар. Бұл жобаның ең ерекшелігі оқу аяқтағаннан кейін дипломды маман өзінің еңбек өтілін аталған жұмыс, яғни кәсіпорында атқарады деген жоспарымыз бар. Биыл грант қорытындысымен келіспеген түлек көп болды. Мыңдағаны тестілеуден жоғары бал алса да тегін оқудан құр қалды. Әсіресе дене шынықтыру мұғалім мамандығында 3,5 мың адам 100 балдан асырса да ақылы оқуға мәжбүр. Сән мен дизайн, ағылшын тілі және журналистика мамандығына үміткерлерге де жағдай осындай. Дегенмен үкімет отырысында грантқа іліге алмай қалған түлектерге тағы қосымша 8 мың грант бөлінетіні айтылды. Бұл көрсеткіш кем дегенде 10 мыңға жетуі мүмкін. Атап айтсақ, жергілікті атқарушы органдар 2 мыңнан астам грант бөліп отыр. Қазақстан халқына қоры 850 грант ұсынса, Түркістандағы халықаралық туризм және қонақжайлық университеті 800 мақсатты грант бөлуге дайын. 500 грант Түрік Республикасы атынан тағайындалды. Бұдан бөлек елдегі 18 жетекші университет өздерінің ректорлық гранттарын ұсынады. Жұмыс берушілер де талапкерлерге тегін жоғары білім беру жағын қарастырады. Мектептер мен колледждердің және жоғары оқу орындарының базасында студенттер мен оқытушылардың жетекшілігімен
мен оқушылар өздерінің болашақ инженерлік идеяларын жүзеге асыра алатын, әр түрлі бұйымдар мен бөлшектер құрастырып, дайындауды үйренетін жалпыға бірдей қол жетімді үйірмелер, техникалық, шығармашылық орталықтарын құру керек. Білім берудің барлық сатыларында сапа бойынша жаңа талаптар белгіленуі қажет. Ғылым және жоғары білім министрлігі грант бөлуде су тасқынынан зардап шеккен өңірлерге арнайы жеңілдіктер қарастырған. Дегенмен түлектердің басым бөлігі өз күшімен білім грантын ұтып алды. Мысалы, 20 мың оқушы мектеп бітірсе, соның жартысы жалпы конкурспен жоғары оқу орнына тегін түсті. Біз екі үлкен жеңілдік бердік зардап шеккен өңірлердің балаларына. Оларға ОБТ тапсыру уақыттарын шегеріп, көбірек уақыт бердік оларға. Екіншіден, қаңтарда, наурызда тапсырған ОБТ гранттарын қолдануға, сертификаттардың қолдануға мүмкіндік бердік. Сол мүмкіндікті қолданған көпті емес балалар, 1,5 мыңдай бала сол мүмкіндікті қолданды, ал жалпы 15 мыңнан астам грант берілді, осы балаларға берілді, осы өңірлерден шыққан арнайы жеңілдіктерді қолданған балалардың саны 5112 ғана. Жалпы мемлекеттік грантқа 100 мыңнан аса түлек құжат тапсырды, әсіресе медициналық мамандықтарға бәсеке жоғары болды. Мысалы, стоматология мамандығы бойынша бір орынға 35 талапкер таласты, ал ең аз конкурс көл құрылысы, механика және мал шаруашылығы бағыттарына тиесілі. Данияр Сұлтанұлы іс жүзінде. Қазір білім ұяларда оқу жылына дайындықты бастап кетті. Биыл елде 4 миллионға жуық оқушы мектепке барады. 360 мың бүлдіршін мектеп табалдырығын алға шаттағы алтыр. Осы тұста балалар қауіпсіздігі басты назарда. Әрине, елдегі оқу орындары бейне бақылаумен жабдықталған. Алайда жекелеген ұйымдардағы камералардың тек 55% ғана жедел басқару орталығына қосылған. Қалған білім ұялары ше. Әсіресе Жамбыл мен Шығыс Қазақстан облыстарында және Алматы қаласында бұл мәселе өткір тұр. Сорақ сол жекелеген нысандарда күзетшілердің дені қарапайым вахтерлер мен зейнеткерлер. Бетнаулы ақылсы, бірақ оқыс жағдай кезінде олар шапшан қимылдап жедел әрекет ете ала ма? Олжас Бектенов аймақ басшыларына білім беру ұйымдарын лицензияланған күзетпен, турникеттермен жедел басқару орталықтарына қосылған камералармен жабдықтау тапсырды. Тақырыпты Қуандық Танабас жалғайды. Санаулы күндерден соң мектеп қоңырауы сыңғырғады. Білім алуға асыққан бүлдіршіндер алтын ұяларымен қайтаға ұшады. Бүгінгі таңда республика бойынша 7859 мектеп жұмыс істейді. Бұл білім ұйымдарында 4 миллионға жуық бала оқиды. Оның 360 мыңы биыл алғаш рет мектеп табалдырығын аттайды. 1 қыркүйекке дейін елде 61 жаңа мектеп есігін айқара ашуы тиіс. Бірақ бірқатар өңірдегі мектептер қыркүйекке дейін пайдалануға берілмей қалуы мүмкін. Министрлік жүргізген мониторинг шеңберінде 15 нысанды күрделі жөндеу мерзімдерінің бұзылу тәуекелдері анықталды. Бұл Қарағанды, Алматы, солтүстік, Шығыс Қазақстан облыстары және Алматы қаласы. Жаппай су тасқын орын алған өңірлерде барлығы 40 білім беру нысаны зардап шеккені белгілі. Бүгінгі таңда қалпына келтіру жұмыстары 5 нысан бойынша аяқталды, 16 нысан бойынша жұмыстар жүргізілуде, сонымен қатар 19 нысан бойынша тәуекелдер бар екендігін айтқым келеді. Бұл мәселеге премьер-министр Олжас Бектенов назар аударып, нысандардың берілген мерзімде тапсырылу керектігін ескертті. Тамыз айында күрделі жөндеу жұмыстарының барлығы аяқталуға тиіс. Алайда 18 мектепте жоспарланған жұмыстардың 30% ғана орындалған. Бұл Қарағанды, солтүстік Қазақстан және Ұлытау облыстарына қатысты. Аталған өңірлер шұғыл шаралар қабылдамаса болмайды. Балалар таза әрі ыңғайлы кабинеттерде білім алу үшін оқу процесі басталғанға дейін жөндеу жұмыстарын аяқтаңыздар. Баланы мектепке дайындаудың машақаты көп. Киім кешек, оқу құралдарының бағасы ата-аналардың қалтасына едәуір салмақ салады. Сол себепті елде әлеуметтік осал санаттағы оқушыларды қолдау шаралары қолға алынды. Балаларды қажетті оқу құралдарымен қамту мақсатында жалпыға бірдей білім беру қорынан 22 миллиард теңгеден астам ақша бөлінді. Тағы бір жағымды жаңалық, 1 қыркүйектен бастап 2 миллионға жуық оқушы тегін тамақпен қамтылады. Әкімдіктер тарапынан тегін тамақтандыруды ұйымдастыру үшін қажетті қаражат бөлініп отыр. Яғни биылғы жылы 47-тен бастап 1,7 миллион оқушы тегін тамақтанатын болады. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 100 мың балаға артық. Биылда 510 мың баланы мектепке дайындалуға қажетті көмекпен қамту көзделген. Осы мақсатта жергілікті бюджеттен қажетті қаражат қарастырылып отыр.
Бұл жаңалық атанылар қауымын қуантып отыр. Мәселен, бір ғана Шымкенттің өзінде 137 мың оқушы тегін тамақпен қамтылады. Бастауыш сыныптан бөлек әлеуметтік аз қамтылған отбасы балалары үшін бюджеттен 13,5 миллиард теңге бөлінді. Қазір оқу орындарына бекітілген бірыңғай ас мәзірі ұсынылып, әр балаға қосымша көкөніс пен жеміс-жидек беру туралы шешім қабылданды. Комиссия мүшелері асханалардың жабдықталуын тексеріп, оқу жылына дайындықты пысықтап жатыр. Тамақтандыру қызметін жүзеге асыратын кәсіпкерлер сол меню бойынша жұмыс істейді. Ол менюден ауытқуға болмайды. Ал енді өзгешелікке келетін болсақ, осы жылы көкөністердің үлесі менюдегі сосын кептірілген жеміс-жидектермен сусындар жасап беру құрамы көбейтілді. Лактозаның құрамы азайтылды сүт өнімдерінің. Жалпы баланың бойында физиологиялық процестерді тежемеу үшін, зат алмасу процестерін жөнге қою үшін қабылданған шаралар. Үкімет отырысында талқыланған ең басты мәселенің бірі оқушылардың қауіпсіздігі. Қазір білім беру ұйымдарының жартысына жуығы қауіпсіздік жүйесіне қосылмаған. Бұл ретте премьер-министр әкімдіктер мектептерді лицензияланған күзетпен, турникеттермен және жедел басқару орталықтарына қосылған камералармен жабдықтауы қажет деді. Сөйтіп жауапты ведомствоға мектептерге тексеру жүргізуді жүктеді. Осылайша жыл соңына дейін білім ордаларындағы қауіпсіздік үлесін 100%-ға жеткізуді тапсырды. Жалпы ішкі істер министрлігі биыл 2,5 мыңнан астам мектепті тексеріп, мыңнан аса бұзушылықты анықтаған. Тиісті айыппұлдар салынып, 340 басшы жауапкершілікке тартылған. Күзетудің төмен көрсеткіші Түркістан 51%, Ақтөбе 61%, Алматы, Батыс Қазақстан, Қостанай облыстарында 68%. 5234 жеке оқу ұйымдарының 65% ғана күзетке алынған. Бұл келесі облыстарда нашар ұйымдастырылған. Жетісу, Ақтөбе, Атырау облыстары. Күзетшілердің көбісі қарапайым батырлар, зейнеткерлер, ол үлкен кісілер, көбінесе әйел азаматтар. Оның салдарын білесіздер, қандай күзет болуы мүмкін ол жерде. Бала қауіпсіздігі қашанда басты орында болуы тиіс. Премьер-министр бұл бағыттағы жұмыстарды күшейтуді, қауіпсіздік жүйелерімен жабдықтау үлесін жыл соңына дейін 100%-ға жеткізуді тапсырды. Үкімет отырысында елдегі білім сапасын арттыру мәселесі де қозғалды. Бұл ретте елдегі білім ордаларын заманауи техникамен, қажетті құрал жабдықпен қамту маңызды. Мәселен, биыл 1383 робототехника, химия, биология, физика, STEM пәндік кабинеттерін сатып алу жоспарланған. Ал мектептердегі интернет сапасы 2023 жылдың басындағы 19%-дан 2024 жылы 90%-ға артты. Қазіргі уақытта барлық мектептерді жоғары жылдамдықты интернетпен қамту мақсатында Starlink пункттері орнатылуда. Бүгінгі күнгі мәлімет бойынша қажетті 1879 мектептің 1731 Starlink пункттері орнатылған. Ал шекара маңында орналасқан 137 мектептерде цифрлық даму министрлігі терминалдарды жандандыру жұмысын жүргізуде. Дегенмен Жамбыл, Шығыс Қазақстан, Атырау, Павлодар, Түркістан, Батыс Қазақстан және Ұлытау облыстары мектептердегі интернет жылдамдығын арттыру бағытындағы жұмыстарын жеделдетіп, оқу жылы басталғанға дейін аяқтауы қажет. Бұл жұмыстар министрліктің қатаң бақылауында. Рухани құндылықсыз берілген білімнің берері аз. Ұлттық құрылтайда берілген міндеттерге сәйкес елдегі білім беру ұйымдарында бір тұтас тәрбие бағдарламасы енгізілді. Бұл әділетті Қазақстан, жауапты азамат, прогрессивті ұлт триадасы шеңберінде адамгершілігі жоғары, адал, табысты тұлғаны тәрбиелеуге бағытталған маңызды жоба. Қуандықтан Абас, Арман Ақшабаев, іс жүзінде. Елде 56 мектеп апатты жағдайда тұр, бірақ оқушы қабылдауға мәжбүр, өйткені білім ұялары жетіспейді. Мәселені шешу үшін жайлы мектеп жобасы іске асып келеді. Соның 20-сы қыркүйек айына дейін пайдалануға беріледі. Жайлы мектеп тек жайлы болып қана қоймай, орта білім саласын дамытуға ықпал етуі тиіс. Өзге білім ошақтары солардың деңгейіне бейімдеп, реновациялау қажет деді премьер-министр. Бұл бірер күнде атқаратын шаруа емес әрине. Жетірет өлшеп барып, жоспар түзетін меже. Бірақ құрылыс жүріп жатқан мектептердің белгіленген мерзімде тапсырылуын қамтамасыз ету кезек күттірмес міндет. Аймақтағы құрылыс жұмыстарын әріптесім бағамдап көрді. Биыл Шымкентте 12 жайлы мектеп пайдалануға беріледі. Қазір құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Тек ғимараттардың іші сыртын әрлеу ғана қалды. Білім беру нысандарын салуға отандық тауар өндірушілердің құрылыс материалы қолданылып жатыр.
қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігінің кадрлық резервінен мектеп директорын тағайындадық. Ол кісі арнайы бір жылдық оқудан өткен. Енді алдағы уақытта мектептің педагогтар құрамын қалыптастыру жұмыстары жүргізілетін болады. Ал Қостанай облысында жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 6 білім ордасы салынып жатыр. Оның 4-і күзде тапсырылады. Ең ірісі 1200 оқушыға шақталғаны облыс орталығының Береке шағын ауданында қолданысқа беріледі. Ұлттық жобаны жүзеге асыруға өңірге республикалық бюджеттен шамамен 24 миллиард теңге бөлінген. Осы уақытқа дейін соның жартысы игерілді. Биыл 6 мектепте де тапсыру жоспарланған болатын, бірақ түрлі себептерге байланысты Құшмұрын мен Рудныйдағы нысан құрылысы кешеуілдеп жатыр. Сондықтан келер жылға қалатын түрі бар. Одан бөлек 2025 жылы Қостанайдағы Қонай шағын ауданында және Тобыл қаласындағы Бәйтерек шағын ауданында 2 мектептің құрылысы басталады. Жайлы мектеп ұлттық жобасын іске асыру аясында соғылып жатқан мектептердің 20-сы мерзімінен бұрын ағымдағы жылдың 20-сыншы тамызына дейін іске қосылады деп күтілуде. Жалпы 24-ші жылы 536 мың жаңа оқушы орнына арналған 302 мектепті пайдалануға беру жоспарланып отыр. Бұл шаралар биылғы оқу жылында 92 үш ауысымда және оқушы орны тапшылығы бар 249 мектептердің проблемаларын шешуге бағытталып отыр. Елде 56 мектеп апаттық жағдайда жұмыс істеп келеді. Жыл санап оқу ошақтарындағы оқушы орнының тапшылығы да күрделеніп келе жатқандығы жасырын емес. Мемлекет басшысының тапсырмасымен жайлы мектеп жобасы аясында 369 мектеп салынса, оның 43% ауылда бой көтереді. Орта білім беру саласында жайлы мектептер дамуға ықпал ететін негізгі стандарт болуға тиіс. Басқа мектептерді олардың деңгейіне бейімдеп инновациялауға жет. Көктемдегі су тасқыны салдарынан елде барлығы 40 білім беру нысаны бүлінген. Соның ішінде 11 балабақша, 22 мектеп және 7 қосымша білім беру нысаны. Қазір 5 нысан қалпына келтірілсе, 16-сы бойынша жұмыстар әлі жүріп жатыр. Мысалы, Құлсарыда 11 білім беру ұйымының ғимараты суда қалды. Білім ошақтары судан тазартылғаннан кейін техникалық зерделеу жұмыстары жүргізіліп, мердігер жөндеуге кірісті. Мектептерді қалпына келтіруге 842 миллион теңге бөлінді. Белгіленген жұмыстар жаңа оқу жылына дейін аяқталуы тиіс. Бір балабақшаның ғимараты апаттық деп танылып отыр. Қазір біздерде қалған 2 балабақшаның 4 ғимаратына ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Сонымен қатар енді 5 мектеп ғимаратының 2-і ескі ғимараттар. Осылар апаттық деп танылды қазіргі таңда. Қалған енді 3 мектептің ғимаратына ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Тұтастай алғанда жайлы мектеп ұлттық жобасына 3 жыл ішінде 2,4 триллион теңге жұмсалды. Биыл 976 миллиард теңге игерілсе, келер жылы 909 миллиард теңге бөлінеді деп жоспарланған. Альмира Оразбай, Данияр Султанұлы, іс жүзінде. Ғылымның өндіріске бар таласы. Елде кәсіпкерлер мен ғалымдардың байланысы нығая түспек. Өйткені ғылыми ортаны алдына тапсырысты енді өндіріс қояды. Нәтижесінде зерттеушілердің ізденісі іске асып, бизнестің тасы өрге домалауы тиіс. Межелі міндет қалай іске асады? Ғылым комитетінің басқарма басшысы Ренат Елшібековтен сұрап білген едік, құлақ түрейік. Ренат Бейбітұлы, хабарымызға қош келдіңіз. Енді ғылыми ортаның алдына тапсырысты өндіріс орындары қояды. Яғни мемлекет тарапынан қолдау тапқан жобалардың енді коммерциализацияға шығуына кен мүмкіндік бар деген сөз қой. Коммерциализацияға осы шығу үшін ықпал ету үшін ең бірінші біз мысалы заңды атап айтуға болады. Ол ғылым және технология саясат туралы заң. Президентіміз осы 1 шілде күні соған қол қойылған. Ол заң 1 қыркүйектен бастап күшіне енетін болады. Оған қатысты қазір жұмыс министрлікте жұмыстар жүріп жатыр. Нормативтік құқықтық актілер қабылданады. Енді тағы не айтсақ болады? Бұл заңда мысалы салық кодексі бар. Бұл заңмен бірге салық кодексі жүрген. Сол жақта салықтық шегерімдер деген бар. Супер вычет 100%, яғни мысалы вычет болса 50% қосымша шегерім беретін боламыз. Ол бірақ шегерімдер 2025 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енетін болады. Одан кейін біз қазір ірі корпорациялармен, компаниялармен жұмыс жасап жатырмыз, кездесулер өтіп жатыр.
бүгінгі күні бізде төрт үлкен корпорациямен бір келісім шарттарымыз бар өзіміздің келіскен. Солармен қазір хаккатондар өткіземіз. Яғни жаңағы корпорацияның инженерлерімен біздің Қазақстанның отандық ғалымдарды кездестіру өткіземіз. Жаңағы мысалы инженерлер, корпорация инженерлері өзінің проблемаларын айтады. Сол хаккатонда проблемаларын өзінің жеткізеді. Мысалы инженерлер нені жөндеу керек, қандай проблема бар, мысалы кен байыту орындары, мысалы көбінесе бізде үлкен корпорациялар. Ал ғалымдар шешу жолдарын береді. Сол сияқты әртүрлі жұмыстар жүргізіледі. Мысалы, ең біріншіні жаңағы проблеманы шешуге жаңағы кәсіпорындар ақша бөледі ғалымдарға. Сонымен соның арқасында ғалымдар өздерінің ақыларын алады, өздерінің ғылыми жетілдіреді әрі қарай. Және соның арқасында біз жаңағы ғылыми нәтижелерді осы ең бірінші осы өндіріске енгіземіз. Одан соң яғни жаңағы ғылыми әзірлемелердің экспорттау потенциалын қарастыратын боламыз. Яғни қазынаға қол жаймай инвестиция тарту тетіктері бүгінде бір жолға қойылған ғой. Иә, қазынаға ғана қарамай бізде мысалы андай механизм бар, софинансирование деп атаймыз. Мысалы ол коммерциалдандыру жобасы бойынша қазіргі уақытта 30%-ға дейін мысалы жаңағы частный жеке субъектіден мысалы не ақша алып келеді. Мысалы 60% үкімет берсе, 70% үкімет берсе, 30% жаңағы жеке кәсіпкер береді. Мысалы ол сонда бірге қосылып екеуі жүзеге асырады жаңағы жобаны, мысалы коммерциалдандыру жобасын. Қазіргі уақытта мысалы 268 жоба бар. Менің білуімше 16 жоба қазір экспортқа шығуда. Ол экспортта Латвия, Литва, мысалы Ресейге де шығады, Қытайға да шығады. Қазір уақытта Өзбекстанға да жіберіп жатырмыз экспорттауға осы ғылымның нәтижелерін. Осы тұста елде жыл сайын қанша ғылыми жоба қолға алынады, жарық көреді? Соның қаншасы гранттық қолдауға ие болады? Сол гранттық қолдауға ие болған жобалардың коммерциализациялау сатысына қаншасы шығады? Пайыздық көрсеткішпен бар ма мындай статистика? Былай айтсақ, мысалы кемінде жобалардың жартысынан көбі ол іргелі ғылымдар, іргелі ғылым саласының жобалары. Қалған екінші бөлігі ол қолданбалы ғылым саласы. Егер қолданбалы жобалардың бәрі коммерциалдандыруға жете бермейді. Оның ішінде мысалы өзінің конкурсқа тапсырғанымен оның өтпеу ықтималдығы бар ғой. Әртүрлі болады ол. Оны мысалы айтсақ, қазіргі мысалы тапсырма бойынша әрбір төртінші жоба коммерциалдандыруға мысалы өтеді негізі. Өтуде деп айтайық, негізі дұрыс айтсақ. Салыстырмалы түрде бұл көрсеткіш жақсы ма? Қандай деңгейде? Салыстырмалы түрде былтырғы 2023 жылға қарасақ, аяқталған жобалардың санының 24% қазір коммерциалдандыруға жіберілген болатын. Бұған дейін отандық ғалымдар қатерлі ісікке қарсы дәрі дәрмекті жасап шығарған болатын. Бүгінде зерттеу сатысы қай деңгейде жүріп жатыр? Қазіргі уақытта зерттеу кезеңінде жүріп келатыр. Ол әлі тағы 3 жыл зерттеу болады. Осы 3 жылдан кейін 3 жыл бағдарламаны нысаналы қаржыландыру шеңберінде қаржыландыратын болады министрлікпен. Одан кейін соның нәтижесіне қарай, мысалы қарап айтуға болады. Қашан іске асырылып, қашан оның іс жүзінде пайдаланатын. Бірақ қазіргі уақытта онкология радиология институтының базасында адамдарға енгізіп эксперименталды түрде жұмыстар жүріп жатыр. Бір жақсы бір оң нәтижелерді болып жатыр қазіргі уақытта. Жас ғалымдарға қандай қолдау көрсетіліп жатыр мемлекет тарапынан? Жас ғалымдар, ең бірінші мысалы атап өтсек, мемлекет басшысының тапсырмасы ол жас ғалым жобасы деген бар. Мысалы постдокторанттардың жас ғалым жобасы деген бар. Ең бірінші мысалы докторантураны мысалы докторант бітірген кезде мысалы оны қайда барады бірінші? Қайда барам, проблемасы сол мысалы жұмыс табу, жаңағы институтқа тұрған жағдайда еңбек ақысы оның 100-150 мың көлемінде ғана. Мысалы оның өмір сүру жағдайына қазіргі деңгейін жетпейді ол ақша. Сол себептен біз сол жобаны енгізген болатынбыз мемлекет басшысы тапсырмасы бойынша. Қазіргі сол жоба шеңберінде отқан жағдайда сол жоба шеңберінде оның еңбек ақысы 600 мың теңге көлемінде болады. Мысалы екінші жоба ол жас ғалымдар жобасы деген бар, ол командалық жоба. Мысалы өз жас ғалым, егер оның өзінің командасы болса, мысалы 5-7 адамдық жоба, үлкен 3 жылдық жоба болады. Ол жақта қаржыландыру көржемі 25-30 миллион жылына.
3 жылға беріледі ол жоба. Содан келесі, мен өзім ойымша ол үлкен бір қолдау үйлемен қамтамасыз ету. Өзіңіз білетіндей, Алматы қаласында 10 жас қалымды үйлемен қамтамасыз еткен болатынбыз. Мардымды жауымызға рахмет, істеріңізге сәттілік. Рахмет. Ғылыммен қатар IT саланы дамытуда басты назарда. Бұл тек ел үшін ғана емес, Орталық Азия мемлекеттері үшін де маңызды. Өткен аймақта мемлекеттік басқару сектор мен электрондық сауданы жаңғыртуға мүмкіндік беретін бірегей IT экожүйе құрылып жатыр. Оның жай жапсары Астанада өткен Орталық Азия Жапония диалогы бизнес форумында талқыланды. Олжас Бектенов қосылған құны жоғары өнім өндірісіне баса назар аударды. Бұл бағытта бірлескен инновациялық кластерлер, технопарктер мен инкубаторлар құру мүмкіндігі сараланды. Япония по праву считается одним из экономических. Жапония жаһандық ауқымдағы экономикалық және технологиялық көшбасшылардың бірі саналады. Жапон компанияларының өнімдері өзінің сапасы, сенімділігі және инновациялық жаңашылдығымен танымал. Бүкіл әлемдегі адамдардың тұрмыс сапасын жақсартуға баға жетпес үлес қосып, прогрестің алдыңғы қатарына шыққан мемлекет. Өз кезегінде Орталық Азия бұл қарқынды дамып келе жатқан аймақ. Оның даму қарқыны жоғары және жан-жақты ынтымақтастық үшін барлық жағдай жасалған. Жапон елі Шығыс Азиядағы негізгі серіктестеріміздің бірі. Әрі Қазақстанға қаржы құйған 10 ірі инвестордың қатарына кіреді. Былтыр қос ел арасында тауар айналымы 2,1 миллиард доллар болды. Ал биылғы 5 айда екі жақты сауда көлемі 768 миллион долларға жетті. 1993 жылдан бері Жапония ел экономикасына 8 миллиард доллар инвестиция салған. Әріптестік көкжиегі алдағы уақытта да кеңейе түспек. Күншығыс елі транзиттік қаржыландыру саласында бірлескен инвестициялық жобаларды іске асыруға мүдделі. Бұл жайында Жапония халықаралық ынтымақтастық банкінің төрағасы Хаяши Нобумицу премьер-министр Олжас Бектеновпен кездесу барысында айтты. Үкімет басшысы мейманмен қаржы саласындағы ынтымақтастықты кеңейту жайын талқылады. Жапония халықаралық ынтымақтастық банкі бұған дейін елімізде энергия және сумен жабдықтау, тау-кен өнеркәсібі, көлік логистика салаларында құны 2,3 миллиард доллар болатын 26 жобаны қаржыландырды. Алдағы уақытта Қазақстан Даму банкімен бірлесіп түрлі салада жалпы сомасы 200 миллион доллар болатын бірқатар маңызды жобаға инвестиция салмақ. Жапония біздің негізгі сауда экономикалық әрі инвестициялық серіктесіміз. Бүгінде Қазақ-Жапон қатынасы кеңейтілген стратегиялық әріптестік рухында дамып келеді. Қазақстан үкіметі ынтымақтастық көкжиегін кеңейту ниетін құптайды. Және бірлескен жобаларды іске асыруда қажетті қолдау көрсетуге дайын. Біз сіздермен серіктес болу мүмкіндігіне қуаныштымыз. Осы кездесу әріптестігімізді нығайту үшін аса маңызды. Сол себептен біз Қазақстан Даму банкімен меморандумға қол қойып, серіктестігімізді одан әрі дамытуға ниеттіміз. Біз осы тұстан тізгін тартып, іс жүзінде бағдарламасын жұма аптаны осылай қорытындылады. Амандықта жүздескенше.